Kulaktan kırıp boydalar Asiman men tättügi. Köngülge türlü oy salar, әнді сөйсең мен сөйсе деп абай атамыз қазақ халқының қазынасын, ұлттық өнердің, жалпы өнерді керемет дәріптеген. Ал эфирде ұлттық өнерді дәріптеуші, насихаттаушы ұлы дала мұрасы хабары. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Мұралин Сенбек Жақсыбайұлы, Жем қалалық мәдениет үйіне қарасты Жағабұлақ ауыл клубының меңгерушісі. Күйші, қош келдіңіз. Қош көрдік. Алдымен енді өзіңізбен танысып алайықшы толықтай. Өскен ортаңыз, келген жеріңіз, Мұғалжар ауданы туралы кішігірім өзіңізді танысып өтсеңіз. Мен өзім 1987 жылы сол Мұғалжар ауданы Ембі қаласында дүниеге келдім. Сол ауылда Ембіде мектепте мектеп табалдырығын аттап сол 11 жыл тәмамдап. Ал бұл өнерге деген қызығушылық қайдан пайда болды? Өнерге деген арнайы музыкалық мамандықты тәмамдадыңыз ба? Арнайы музыкалық мектеп кезінде 4-ші сынып музыка мектебінде ауылда күйші Сәлима Алдабергенова апайымыздан тәлім алып домбыра үйреніп содан басталды. Олай өнерге қызығушылық бұрын ауылда бұрын свет болмайтын еді ғой. Сол кезде кешке жаңа свет 6-7-лерде жанады. Сол кезде свет жанғанша үйде апаларым болды, ағаларым бәрі алма-кезек домбырамен өлең айтатын. Соны тыңдап өстік енді. Демек үйдегі отбасы мүшелері де өнерден алыс емес? Алыс емес, өнерден. Сол кісілерді тыңдап, солардың әндерін тыңдап, содан шабыт алып, өнерге деген қызығушылығым сол кезде оянды. Содан сол 11 бітіріп одан ең бірінші жаңа өнер жолына түсем деген ондай ой болған жоқ. Мұнайшы боламын деп жаңа осында Ақтөбе политехникалық колледжіне түскен болатын. Оны бір жыл оқып тастап кеттім. Шынымен өнер өзіне тартып алды. Содан 2005 жылы Алматы қаласында сол консерваторияға әкем алып барды, оқуға түсіріп. Алматыға консерваторияға дайындық курсына қабылдандым. 6 жыл оқым, 2 жыл дайындық курсы. Основной 4 курс, 6 жыл оқып. Қандай ұстаздардан білім алдыңыз? Ең бірінші, ең алғашқы дайындық курсында атақты Ахмет Жұбановтың шәкірті Тымат Мерғалиев деген кісі деп 2 жыл дәріс алған болатын. Одан бірінші курсқа түскенде мұғалімдерім көп болды. Атырау қаласынан Айгүл Батырхайырова деген бірінші курста сол кісінің класында оқыдым. Енді қазіргі таңда ауыл клубында қызметтесіз, иә? Меңгеруші қызметінде. Жалпы ауыл клубының жағдайы қандай қазіргі? Енді бірі білсе, бірі білмес, кейбір жандар, әсіресе жастар, мәдениет үйі деген ұғымның өзін көбі білмейтін жандар бар. Ал ауыл клубы, яғни ол мәдениет белгілі бір ауданға қарасты ауылдардың ішіндегі былайша айтқанда сол мәдениет үйімен тең орта ғой. Иә. Мәдениет үйі клуб енді жалпы сұрағыңыз. Қаншалықты көңіл бөлінеді ауыл клубына? Көңіл жақсы бөлінеді. Жаңа ғимарат. Барлығы жабдықталған. Осы ауыл клубында енді ұлттық өнерді дәріптеуге дәріптеу мақсатындағы үйірмелер бар ма? Қандай іс-шаралар жүргізіледі? Әсіресе ауыл балаларын осы негізінен тіпті біз жастардың қызығушылығы қандай деп жатамыз ғой әдетте дәстүрлі өнерге. Жастардан бұрын негізгі былайша айтқанда фундамент оның бала күнінен қаланады, иә? Сол балалардың ұлттық өнерге деген қызығушылығы қандай? Оларды қалай қызықтыра алып жатырсыздар? Қандай үйірмелер бар? Енді үйірме бізде домбыра үйірмесі бар, сосын көркем не деген қалай қол өнер екі үйірме бар. Енді жастар қазіргі қазақ өнеріне жалпы төле өнерімізге деген қызығушылығы қатты деп те айта алмаймын. Оның әсіресе оның ішінде ауыл балдарын тарту шамалы өте қиындау. Бірақ енді қолдан келгенше жұмыс жасап жатырмыз. Жоқ емес, бар талантты балдар бар. Оларға қандай қолдау бар? Бір байқауларға, өзге қалаларға жиі барып тұрады ма?
байқауларға енді мен де бұл жұмысқа кіргеніме бір жыл болды. Әзірге ондай үлкен байқауға ондай алып бара қойған жоқпыз да. Бұл енді ән айтатын балдар бар, мына аудандық, облыстық нелерге конкурстарға, байқауларға келді. Бір-екі бала бар. Енді осы жасөспірімдерді, балаларды қалай қызықтыра аламыз? Енді ұлттық өнерді насихаттайтын бірден бір жаңағы дәстүрлі әншілер, күйшілер, термешілер, жыршылар деп жатамыз ғой. Одан бөлек енді жалпы қоғамның да міндетіне кіретін дүние. Сіз бен біз осы балаларды қалай қызықтыра аламыз? Өзіміздің ұлттық өнерімізді қалай дәріптей аламыз? Өзіңіздің тарапыңыздан қандай насихат жүргізіп жатырмын, жұмыс жүргізіп жатырмын деп айта аласыз? Енді ұлттық өнерге тарту жастарды жалпы. Ең бірінші жаңағыдай осы бір жақында сол мәселе қозғалды, мына мектепке домбыра тән енгізу. Оны өте қолдаймын. Ең бастысы сол мектеп кезінен табалдырғаннан басталады ғой бәрі. Кішкентай кезінен сол балаларды қызықтырып, оны пән ретінде енгізіп үйретсек қызығушылықтары артады деп ойлаймын. Жалпы насихат енді үгіт насихат қазір бағдарламалар бұл көп, осындай міне сіздердің бағдарламаларыңыз бар. Енді қазір интернет желісі дамып кеткеннен кейін көп қарамауы да мүмкін. Балаларды қызықтыру қиындау. Жалпы төл өнерге тыңдайды, енді әр қазақ ол күйді, әнді, халық әнін тыңдайды. Бірақ енді ары қарай қазір попса дейміз, поп музыка, сол көбірек соған өзге жанрға көп көңіл бөледі. Енді қазіргі таңда біздің эстрада әртістері өздерінің әндерін танымал ету мақсатында TikTok әлеуметтік желісіне жүктейтінді әдетке айналдырған. Бәлкім біздің күйлерімізді де, дәстүрлі әндерімізді де осындай әдіспен танытып көрсек. Олай да болады, ол да жақсы. Бірақ енді ол жұмыста жүргізіліп жатыр ғой, TikTok болсын, Instagram-да. Не дейді, бір-біріне жолдайды ғой. Челлендж есебінде, иә. Өзіңіздің әлеуметтік желімен байланысыңыз қандай? Әлеуметтік желісінде енді TikTok, Instagram дегендерге ондай көп жоқпыз. Көп отырмаймыз да біз. Қызығушылық көп жақсы нәрсеге алып келмейтін. Көп қарамаймын. Енді бірақ пайдалы жағынан қарайтын болсақ. Оның да өзінің бір ерекшеліктерін табуға болады. Жақсы, енді сұхбатымызды жалғастырмас бұрын өзіңізден бір қонақ кәде сұрайықшы. Айт, енді мен консерваторияда оқып жүргенде ұстазымыз болған марқұм Қазақстан халық әртісі, күйші композитор Қаршыға Ахмедияров. Сол кісінің Күйран деген күйін орындап берейін. Thank you.
Бәрекелді, тамаша. Кереметте күй орында жатырсыз, әдетте ән болсын, күй болсын, кез келген дүниенің өзіндік бір тарихы болады ғой. Осы бір тарихын білмей орындалған күйлер жалпы халықтың көрерменнің көңіліне жетеді ме? Әдетте үлкендер, әсіресе аға буын өкілдері тыңдап отырып, осындай тарихы бар, болмаса бір көз алдарына елестетіп отырып, жылқының үніне ұқсайды, аққудың биі деген сияқты түрлі өздері автоматты түрде енді көргендіктің де белгісі шығар, көз алдына елестетеді. Ал жастар көп жағдайда енді өкінішке қарай білмей жатады. Бірлер жай ғана музыка есебінде қарайды. Сіздің көз қарасыңыз қандай? Енді тарихын әрине кез келген күйді орындар алдында тарихын білсең, естісең сол я бір оқиға желісіне шығарылған күй ма, сол оқиғаны мысалы көз алдыңа елестетіп отырып, онда күй басқаша әсер етеді да адамға. Жан тиранды тербеп, ал егер білмей, тарихын білмей тыңдасаң, ол басқаша болуы мүмкін. Жай күй ретінде, әуен ретінде қабылдап тыңдауы мүмкін. Ал өзіңіз орнына осы күйдің тарихына тоқталсыз. Бұл күйдің енді тарихы бір оқиғаға, белгілі оқиғаға нетілмеген, арналмаған. Бұл Махамбеттің «Мен мен едім, мен едім» дегенді атты жырының, соның мақамының, үшін лебінен туындаған күй. Қаршыға Ахмедияровтың. Белгілі бұл тарихы, ондай тарихы жоқ. Оқиғаға нетілмеген. Ал өзіңіздің болашақта шәкірт тәрбиелеу арманыңызда, жоспарыңызда бар ма? Жоспарымда әрине бар. Кез келген ұстаз артынан шәкірт ерту, ол ең үлкен бақыт. Одан қалды шәкіртіңіз жоғары деңгейде көрініп жатса, ол тіпті керемет. Бұл жөнінде мен музыка мектебінде сабақ бердім. Көп берген жоқ, енді 1-2 жыл музыка мектебінде еңбек жолым. Ол да жем қалалық? Жоқ, осы Ақтөбе қаласында болды. Балдардың аяғы қалса қандай? Балдар жақсы негізі. Айта аламыз ба, қазір домбыраға деген балалардың ұлттық өнерге деген қызығушылығы бар? Расымен ол ата-ананың ықпалымен емес, өздерінің қызығушылығымен? Өздерінің қызығушылығы болады. Бірінші, екінші кішкентай кезінде болады. Ал енді өзі музыка мектебі 5 жыл болатын болса, 4-ші класта бала қалданатын болса, ол 9 басында жақсы болады да, а уже 8-9-дан кейін бала есейгеннен кейін, мына жаңа әлеуметтік желі деп атырмыз, көбінесе соған қарай. Уже қызығушылықтары басылып қалады 9-ші кластан кейін. Шамамен қанша уақыттың ішінде домбыраны меңгеруге болады? Жалпы өнер жолы қиын жол дейді ғой, Абай атамыз айтқан, өнер жолы ауыр жол. Ол оңай емес. Бірден алып жаңа домбыраны түсінбейтін адамдар болады. Мен мысалы 6 жыл оқыдым. Мектепте 5 жыл қатыстым. Айтатындар бар, жаңа бір домбыраны тарту үшін 5 жыл мектеп оқып, 6 жыл консерватория оқу керек па деген сияқты. Ол үлкен ізденіс. Ол да бірден алып оңай шаруа емес, бірден алып домбыра тарта салу. Ол да ізденіс керек. Қазір енді заман талабына сай онлайн түрде үйрету болмаса түрлі курстар көбейіп кетті ғой. Бір айдың ішінде немесе 2 аптаның ішінде үйренуге болады деген дүние. Үйренуге болғанда бәрібір ұстазсыз қасында отырып үйретпейсің. Ол постановка деген бар, қол қойылымы, оң қолдың қойылымы, сол қолдың қойылымы. Ал ол былай YouTube желілерінде бар, YouTube желісінде онлайн сабақтар. А ода қарап отқан кезде енді қатты түйсігіне ұғынып сіңіріп алады деп айта алмаймын. Қазір енді осы сәтті эфирді пайдаланып, біз көрермендерімізге кішігірім көрсетіп кете аламыз ба? Негізгі домбыраны құрылымымен таныстырып, одан кейін қағыс түрлері бар, иә, қателеспесем. Қағыстың да бірнеше түрі бар. Домбыра енді барлығы біледі деп ойлаймын. Домбыра енді құрылымы қазақтың ежелден жатқан аспабы. Домбыра ең бірінші мойны бар, бойны дейміз, құлағы және шанағы домбыраның арты. Бұл қақпақ беті, қақпағы, сөзін тиегі, түйме деп атаймыз, мұны жағынан ішекті әлетін. Домбыраны таңдаған уақытта не нәрсеге
маңызды, не нәрсе маңызды, таңдаған уақытта неден қателеспеу керек? Домбыраны таңдағанда қалай, аспап таңдағанда ма? Домбыра аспабын таңдағанда. Домбыра аспабын таңдағанда ең бірінші қазір ағаштың сапасы. Ағаштың неше түрлі шетелден келіп жатқан ағаштар бар. Жақсы қызыл ағаш, қара ағаш, палисандра дейміз. Ең басты бағаланатын домбырада сол қай ағаштан жасалды, сол ең бірінші бағаланады. Сосын дыбысы. Енді жаңа қағыс түрлерімен таныстыра кетсеңіз болады. Біз осы бір сәтті кішкене эфирімізді көрермендерімізге жай ғана сұхбат емес, сонымен қатар бір пайдалы дүние ретінде берейік. Қағыс түрімен жалпы қалай үйренуге болады? Жеңіл бір әдістермен бөліссеңіз. Енді өзіңіз айтыңыз ғой, жаңа шәкірт тәрбиелеп 1-2 жылдай болса да қызмет атқардыңыз. Қызығушылығы бар жан кез келген негізі жалпы адамның ебінен көрі оның қызығушылығы әдетте көбірек болған жағдайда тез үйрену мүмкіндік бар деп жатамыз ғой. Қағыс түрлері дейсіз ба? Енді қағыс түрлері қарапайым белгілі ғой, төмен қағыс, жоғары қағыс, ілме қағыс деген бар. Қандай әдіс тәсілдер бар жеңіл үйренуге? Сіз енді өзіңіз айтып отырсыз ғой, жаңа 6 жылдай білім алдыңыз арнайылап, 5 жылдай мектептегі біліміңіз бар. Бір әдетте көп оқығаннан кейін, көп дүниені меңгергеннен кейін былай жасағанда жеңілірек болады екен деген бір дүниеде ой түйіп жатады ғой. Жалпақ тілмен, қазіргі заманауи тілмен айтсақ лайфхак дейміз. Оны айта алмадым енді, оңай деп. Міндетті түрде ұстаздан білім алу керек. Бар. Жақсы. Олай болса енді өзіңізден тағы бір қонаққа де сұрайық. Өзіміздің батыс Ақтөбе өңірінің күйшісі, атақты композитор Қазанғап Тілепбергенұлының Орынбай Ақжелең деген күйін орындап берейін. Бұл күй ұстазына арналған күй. Орынбай деген негізі ұстаздары көп болған, соның ішінде шоқтығы биігі Орынбай. Сол өзінің ұстазына арнап шығарған күйі Орынбай Ақжелеңге орындап берейін. Thank you.
Айнда өзүбүздүн осы улуттуу өнөрүбүз азыркы таңда канчалыкты дарыптелип жатат деп ойлойсуз? Жаксы негизи улуттуу өнөр дарыптелүү жагы жаксы дамып жатат деп ойлойм. Көңүлүңүз толмайтын жерге кетип каласызбы? Толады. Азыр көптөгөн мисалы кызыгуучулугун туудуруп аткан бизде домбыраны жалпы домбыраны насихаттоодо көптөгөн топтор да бар азыр. Мунун ичинде эң биригии Мады ин кезет деген топ бар Алматыда. Эки домбыра менен жана кыз бала өлөн айтат. Эки жанында эки жигит домбыра менен сүйгөмөй деп. Муну жалгыз биздин Казакстан ичинде эмес, бүткүл СНГ калктары тыңдап YouTube'ге карасаңыз астында комментарийлерде орустар, украин халктары домбыранын дыбысына кызыгып комментарий жазат. Эмне деген казактын аспабы? Даусы керемет, адеми. Бурун калай тыңдамадык биз буну деп. Бурун жанагы Жириновскийдин айткан сөзүнө карсы оказывается, осылай экен го домбыраң дабысы. Үнү. Сол жагынан сондай топтор көп, сосын казыркы күйлөрдү да мисалы декого салып атыр, эстрадага салып атыр. Сол жагын энди бүт насихат. Казыркы таңда энди осы дәстүрлү ән мен болсун, ки мен болсун, бизде казакта не көп, той көп кой, той жыйындарда да жий өнөр көрсөтүп жатат. Бул канчалыкты дурус деп ойлойсуз? Бул насихаттоо болот мекен, алде күнкөрүс көзү болуп кетет? Бул насихаттоо эмес, күнкөрүс көзү деп ойлойм мен өзүм. Бул жерде энди жабыз окуп жүргөн кезде биз де баратынбыз, эми тойго чыктык го, тойго бардык. Анда ал кезде биз өзүбүздүн айтатынбыз, кайда баратын десе, халтурага баратырбыз деп. Бул ягъни жаңы жеңил халтура дейбиз буну. Жеңил пайда. Иә, жеңил пайда. Бул болуп кетти. Анда да жаңы билмейм мен өзүм. Бирок негизи тойда да орундалуу керек негизи. Эң көп халыктын эң көп жыйналатын жери бирден бир той го бизде. Той арине. Энди жаңы өзүңүз айтып жатырсыз го, мыйден кезет бар, түрлү осу улуттук аспапта ән орундап, күй орундап, элибизди өзге элге таанытып жаткан. Бурун коңур тобу жиі шығатын сахнага. Азыр өкүнүчкө карай бир байкайтыбыз, ушундай топтор курулады да белгилүү бир кезеңден кийин 4-5 жыл болсун, балким одан көп болсун, кичкене аты таанымалдыгы төмөндөй баштайды эстрадалык жолдуздардын касында. Буга не себеп болуу мүмкүн? Энди биз азыр шыны керек халык негизи жеңил өнөрдү жеңил кабылдайбыз. Бизге курулуму неден термеден көрө мисалы сөзү маңызды термеден көрө аны көп түшүнө бермейбиз да, аны жаңы жеңил азыр чыгып атыр го эстрадандар неше түрлүү сол жакыныраак да. Энди калктын музыкага музыкалык неси жалпы талгамы жеңил билмейм аны азыр түшүндүрүп жеңил неге кумарбыз? Жеңил жатталып калат набегеге э музыка жагына энди баардыгы бирдей калктын баардыгы бирдей музыкант эмес го, аны түшүнө бермейди да. Одан да бизге жанагы тойда бийлейтин жеңил әндер сондайлар көп жакында. Ал калай осуну түзөтө аламыз? Аны энди көп жагдайда энди дарыптеген насихаттагандан бөлөк баш айтканда энди негизи сиздердин кызметтериңиз азыр осу салада жүргөндүн өзүндө жаштарга болсун, ага буын өкүлдөрүнө болсун осы бир жүргөн жерлериңизде ортаңызда адеми күйүңүздү орундап дәстүрлі әншілеріміз жыр термелерін орындап жатат. Осылай өз үлесімізді қоса аламыз, тағы да қалай қоса аламыз? Өзіңіздің бір алдағы жоспарларыңызбен бөлсеңіз. Бәлкім енді әркімнің көкейінде әнші болсын, ол өзге бір саладағы маман болсын, өзінен кейін шәкірт тәрбиелеп, тіпті жеке бір былайша айтқанда қазіргі таңда мектеп құру да сәнге айналды ғой. Мектеп ұйымдастыру, өзінің шәкірттерін тәрбиелеу, артына із қалдыру дегендей. Сондай бір алда мақсаттарыңыз жоқ па? Энди азырги ондай шакирт тарбиялоо ондай максат азырги жок. Болошокто болор буюрса. Энди адетте кээ салаларда
Белгілі бір уақыт сайын, мысалы, мұғалімдерде бір 4-5 жыл сайын білімін шыңдап отырады. Ал өнер саласындағы адамдарда қалай? Өнер саласында дейсіз ба? Енді өнер саласында оны біз енді қа мәдениет саласы. Бізде енді семинарлар, сондайлар болып тұрады. Ал жалпы өз өнеріңді өзің шыңдаймын десең, ол әрине күнделікті дайындық. Домбыра біз енді қа жұмыс бабымен сол көп домбыраны көп ұстай қоймаймыз. Ал жұмыс бабымен жиі гастрольдік сапарларға шығып тұрасыздар ма? Жиі шығамыз. Облыс қалаға, өзіміздің аудан төңірегінде. Мен мәдениет үйінде мәдениет саласында жұмыс істегеннен кейін концерттер бар өзіме. Ауылдық жерлерді аралап концерт қоямыз. Ауылдық жерлерді енді жиі аралайсыздар ғой, сапармен, концертпен болсын. Халықтың қабылдауы қандай? Халық шыны керек көп келе бермейді. Оны мойындау керек. Зал толмайды бәрі. Кішкентай балдар келеді көбінесе. Үлкен адамдар енді ауылдық жерде қазір мал ұстайды адамдар. Шаруасы қазір қазақтың негізі білмеймін бос уақыты жоқ па. Сол күйбің тірлік ауылда өзіңіз білесіз ғой, мал ұстайды. Мал сау керек, сиыр сау керек, малды қарау керек. Көбіне кішкентай балдар келетін. Үлкен адам, үлкен буындар сирек. Көбінесе алдыңғы қатарда отыратын кішкентай балдар. Бірақ олардың, демек, енді кішкентай балалардың келгені өзінің арқасында олардың қызығушылығы бар ғой. Әлде бір уақыт өткізу мақсатында. Қызығушылығы біз ойлаймыз ғой, бар шығар деп. Мүмкін солай шығар, бар шығар, үміттенеміз бар деп. Демек, жастардың, жас өспірімдердің, балалардың қызығушылығы бар кезде ұлттық өнеріміз дәріптеліп тұрған уақытта оны дамытуға бізде әлде жаңғыртуға үміт бар. Әрине. Көп енді төл өнерімізді дәріптеп біраз істер жүргізіліп жатыр ғой. Негізі мына домбыра күні дегенді де белгілеп қойды. Домбыра пати деген шаралар. Домбыра пати деген де бар, иә. Енді жаман емес, аяқ алысы дәріп жалпы насихат жүргізіліп жатыр. Тек соны қабылдайтын жастар болса. Рахмет, Сембек Жақсыбайұлы, уақытыңызды бөліп арнайлап келгеніңізге. Сізге рахмет. Үлкен алғыс білдіреміз. Творчестволық табыс тілейміз. Көрермендеріңіз көп болсын, шәкірттеріңіз көп болсын дейміз. Әмин, рахмет. Сіздерге де соны тілеймін, шығармашылық табыс тілеймін. Сіздердің де көрермендеріңіз көп болсын. Әмин, айтқаныңыз келсін. Ал құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Келесі аптада жүздескенше аман сау болыңыздар.